Қазығұрт ауданында ауыл шаруашылығына бөлінген 3100 гектар жер телімі мемлекет меншігіне қайтарылды. Жер ресурстарын тиімді пайдалану, егістік және жайылымдық жер учаскелерінің деградацияға ұшырау қауіптілігін анықтау бойынша жүйелі жұмыстар атқарылуда. Қазығұрт ауданы бойынша жер заңдылықтарының сақталуы және бос жерлерді түгендеу барысымен танысып қайтқан арна тілшісі тарқатсын. Ауданымыз бойынша жалпы жер көлеміміз 409.304 гектар. Оның 100.900-і егістік жер. Оның 13.500 гектары суғармалы жер болып есептеледі бізде. Түркістан облысында егістік жер көлемі шамамен 980.000 гектарды құрайды. Түгендеу жұмыстары кезінде 153.000 гектар жер игерілмей келгені белгілі болды. Жер қорының электронды базасы кезекші картасы жасалмаған. Осы орайда облыс басшысы барлық аудандардың жауапты мамандарына өзекті мәселенің түйінін тарқатуды тапсырған болатын. Осы тұста ауыл шаруашылығына бөлінген Қазығұрт ауданы бойынша 3100 гектар жер телімі мемлекет меншігіне қайтарылған. Жерді қолданбай жатқан тұрғындарға айтарым, жерді біз енді жерді тартып алу емес мақсатымыз, жерді игеру. Ауданға кішкене болса да салығы түседі, басқа қылады, ауданға экономикасын көтеруге үлес қосады. Сондықтан айтарым, жерді пайдаланыңыздар, құрметті шаруалар. Жерді пайдаланбасаңыздар, жаңағыдай заң бар алып қойылатын, мәжбүрлік сот арқылы алып қойылуға жатады. Сондықтан жерді пайдаланыңыздар, игеріңіздер. Қазығұрт аудандық жер қатынастар бөліміне жыл басынан бері 158 арыз шағым келіп түскен. Оң шешімін тауып отырған өтініштердің басым бөлігі жер үлестерін бөліп алу бойынша. Сонымен қатар карантиндік режимде бөлімнің жұмыс кестесімен Сәбит Әлсейітов таныстырды. Карантин кезінде біз енді 75% бірінші кезде 50% қашықтан жұмыс істеуге жібердік жұмысшыларды. Қазіргі уақытта 75% жұмысшыларымыз қашықтан жұмыс жасап жатыр. Арыздардың көбісі бізде, өтініш арыздардың көбісі мынау жер үлестерін бөліп алу. Бұрын мынау үлкен кооперативтерге жауапкершілік шектеулі серіктестікке біріккен шаруалар, солар бөліп алады, өзінің үлестерін ең көп арыз сол жақтан болады. Ал енді басқа да арыздар бар, жаңағы жерлерін жаңағы өлшеп беру, жаңағы жермен таласып қалу, бәрінің қосақсы бар, қазықтар өзгеріп кетеді, сондай арыздар да бар. Бүгінгі қазіргі уақытта 30 арыз қаралды. Ал жалпы жыл басынан бері 158 арыз қаралды. Оның бәріне жауап берілді. Оң шешімін тапты. Ауыл шаруашылығы жерлерін тиімді пайдалану мақсатында жер учаскелерін сауда-саттық аукцион конкурстар арқылы жалға берілуде. Жер саласына жұмыс жасап, оның ішінде мына 6 айдың ішінде бір конкурс, екі аукцион өткіздік. Бір конкурста 298 гектар жер берілді. 14 адамға аукцион бойынша 18 лот сатылып, 5.700.000-ға сатылды. 18 лот бойынша. Зарина Қалиева, Ақшолар Рахманқұлов, Айға қоғамдық телеарнасы.